Джениустан көретіндеріңіз, Астанада қайырымдылық гранд балы өтті. Елордада еліміздің басшысының шамдары жағылды. Барселона шабуылшысы Месси алтын бутса егер атанды. Астанада қайырымдылық гранд балы өтті. Зәулім мейрамхана төрінде 150 елорда жастары бас қосып, мәдени кешке қатысты. Арнайы шақырту алған қонақтар әдемі көйле костюмдерін көрсетіп, қызыл кілем үстімен жүріп өтті. Олардың қатарында жыл бойы қайырымдылық шараға атсалысқан студенттер мен мемлекеттік мекеме қызметкерлері, дәрігерлер, спортшылар, мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен жұлдыздар қауымы болды. Шараның басты ұйымдастырудағы мақсатымыз ол осы Астанадағы дебютанттар, олар әртүрлі сала маман егерлері, оның ішінде шаштарашылар да бар, оның ішінде құрылысшылар да бар, мұғалімдер де бар, дәрігерлер бар, солардың басын қосып бүгін әдемі кеш ұйымдастырып отырмыз. Ал кеш шеру би, яғни дәстүр бойынша балдың ашылуына арналған арнайы қойылыммен шымылдығын ашты. Кейін 500 жастың ішінен іріктеліп алынған 150 өнер иесі әсем әннің сүйемелдеуімен Вена вальсын ұсынды. Әрі-қарай қонақтар әртүрлі жанрдағы жұптық классикалық билерді ортаға билеп шығып жатты. Бір ай көлемінде жастар дайындалды, дайындық өте қызу болды. Көптеген жаңағы қиыншылықтарды бастан өткердік, өйткені бірін-бірі түсініп, бірін-бірімен осындай кереметті өнерді ортаға салу үшін олардың жаңағы хореографтың еңбегін атап өту керек. Айта өтсек, әдемі кеште еліміздің жарық жұлдыздары жанды дауыста үздік әндерін орындады. Астанада еліміздің бас шыршасының шамдары жағылды. Қалалық мәдениет және спорт басқармасының хабарлауынша, биылғы қысқы маусым елорда тұрғындары мен қонақтары үшін қызыққа толы болмақ. Ол үшін шаһардың үш бөлігінде, яғни Хан Шатыр, әкімдік алаңындағы қалалық алаңда және ботаникалық саябақ аумағы безендірілді. Ал бас шырша былтырғыдай экспо көрмесінің аумағында орналасты. Оның биіктігі 25 метр. Жаңа жылдың символын безендіру үшін 200-ден аса қар ұшқыны, 1200 түрлі түсті шар, 4000 метр гирлянда жұмсалды. Жалпы елордада 45 шырша құрылып, 32 мұз қалашығы жасалды. Екі салмақ дәрежесіндегі кәсіпқой бокстан әлем чемпионы Фируза Шарипова туған қаласы Таразда жыл адамы атанды. Бұған дейін Фируза Қазақстандағы алтын адам премиясы бойынша жыл адамы ретінде мойындалды. Айта кетсек, Фируза осыған дейін UFC ұйымының белдігі үшін финляндиялықпен жұдырықтасуы қажет еді. Алайда кездесу жерлесіміздің жарақатына байланысты өтпей қалды. Қазіргі күні қазақстандық спортшы сол кезде алған жарақатын емдеу үстінде. Сондықтан келесі кездесу 2019 жылдың наурызында өтеп жоспарлануда. Әлихан Бөкейхан қамалған әйелі Бутырка түрмесі жабылады. Бұл туралы Ресей жаза атқару бойынша федералды қызмет төрағасының орынбасары Валерий Максименко мәлімдеді. Оның айтуына қарағанда, қала басшылығынан Бутырканың орнына Мәскеудің жанынан 2000 орынды жаңа түрме салып беруді сұраған. Жаңадан салынатын абақты еуропалық стандартқа сай. Бір адамға 7 шаршы метрден есептелінбек. Ал Бутырка Мәскеудің ең ірі және ең көне түрмелерінің бірі. Ол 1771 жылы құрылып, содан бері бірнеше рет күрделі жөндеуден өткен. Кезінде бұл түрмеде көптеген қазақ зиялылары да отырған. Басқасын айтпағанда, Алаш орданың негізін қалаған Әлихан Бөкейхан Бутырка түрмесінде азап шеккен. Ел әйелі Катар Кубогы халықаралық турниріне қатысады. Онда жерлесіміз жеңіске жетсе, 2020 жылы Олимпиада ойындарының іріктеу кезеңіне жолдама алатын болады. Қазақстан ауыр атлетика федерациясының хабарлауынша, Дохадағы сайыс олимпиадалық салмақ дәрежелер бойынша өтеді. Жарысқа біздің елдің атынан 9 ауыр атлет қатысып, бағын сынамақ ниетте. Және олардың қатарында Илья Елен де бар.
2019 жылы қазақстандықтар 120 күн демалады. Ел тұрғындары қаңтар айында 11 күнді демалыспен өткізсе, наурызда 14 тәулік еңбектен босатылады. Ал мамыр мен желтоқсанда демалыс 12 күнге созылып, маусым мен тамыз айында 10 күнге жалғасады. Шілде айында 9 күн демалысқа сәйкес келсе, қыркүйек пен қараша, ақпан мен сәуір, қазан айларында қазақстандықтар жұмыстан 8 күн демалады. Форбс танымал байлардың тізімін жариялады. Бірінші болып америкалық кино режиссер және жұлдыздар айқасы Индиана Джонс фильмдердің продюсері Джош Лукас қалталы адамдардың тізімін бастады. Лукастың байлығы 5,4 миллиард долларды құрап отыр. Екінші орында Лукастың әріптесі Стивен Спилберг. Оның байлығы 3,7 миллиард долларды құрады. Сонымен қатар үздік үштік қатарын тележүргізуші Офра Юнфри 2,8 миллиард доллармен толтырды. Әлемдегі ең семіз бала екесеге арықтады. Жер бетіндегі толық болып саналып келген индонезиялық Ария Пермана бірнеше келі тастады. 2016 жылы 10 жастағы Пермананың салмағы 200 келі болатын. Ол өз бетінше отырып тұра алмайтын, жүрмейтін және оны барлық уақытта аштық сезімі мазалайтын. Сол себепті ол күніне 5 рет тамақтанатын. Ата-анасы оны қоңыр күрішке диетаға отырғызып, орнына қозғалуын талап етіп, 2017 жылы балаға асқазан көлемін азайту бойынша ота жасалды. Қазір Пермана 12 жаста және 98 келі артық салмағынан арылды. Ол достарымен футбол ойнағанды ұнатады. Күніне 5 шақырымдық серуенге шығады. Барселона шабуылшысы Лионел Месси алтын бутса егер атанды. Аргентиналық футболшы бұл жүлдені 5-ші мәрте жеңіп, әлемдік рекорд жаңартты. Осылайша Месси 2017-2018 жылғы маусым қорытындысы бойынша ең үздік шабуылшы болды. Әйгілі аяқ доп шебер марапаттау рәсімі Барселона қаласында өтті. Ол бұған дейін осындай жүлдені 2010-2012-2013-2017 жылдары жеңіп алғантын. Айта кететіні, Лионел Месси алтын бутса саны бойынша Криштиан Роналдоны басып озды. Және алтын бутса тарихында жүлделі ең көп иеленген футболшы атанды. Отандасымыз Ақышта иттерге арналған қонақ үй ашты. Оны қожайыны Кира Титинева. Олар құрған компанияда бүгінде 30 адам еңбек етеді. Олар иттерді уақытша өздеріне алып қалып, серуенге шығарады. Арнайы күтім жасайды. Тіпті бұлшық иттерінде жаттықтырады. Жалпы қонақ үй қожайындары 4 аяқты меймандарға барлық жағдайды жасаған. Ал иттердің тәртіпті болуын Кираның иті қадағалайтын көрінеді. Бүгінге осы. Ал сіздің елмен бөлісер хабарыңыз болса, онда біздің электронды поштамызға хат жасаңыз болады.